Қайырлы таң, құрметті көрермен, ұлттық арнада ақпарат студияда Қаракөз Тұрмағанбет. Атырауда өтіп жатқан ұлттық құрылтайдың үшінші отырысы бүгінде жалғасады. Қоғамдық консолидация және жалпыұлттық құндылықтарды одан әрі дамыту жайына басымдық берілмек. Құрылтай отырысындағы мәлімдемелер кейін арнайы іс-қимыл жоспарына енеді. Естеріңізге сала кетейік, кеше құрылтай мүшелерінің қатысуымен төрт түрлі секцияның мәслихаты ұйымдастырылған еді. Жиындарда азаматтық қоғам, мәдениет, өнер, руханият, білім және ғылым, әлеуметтік экономикалық және аймақтық даму сияқты бағыттардағы өзекті мәселелер талқыланды. Ұлттық құрылтай қоғам мен мемлекет арасында тиімді диалог алаңына айналды. Бұл туралы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин телеграм парақшасында жазды. Онда Атырауда өтіп жатқан ұлттық құрылтайдың үшінші отырысы шеңберіндегі жұмыс секцияларының мәслихаттарына тоқталған секцияларда айтылған ұсыныстардың басым бөлігі қоғам бірлігін одан әрі нығайтуға, жалпыұлттық құндылықтарды дәріптеуге, елдің ғылыми әлеуетін көтеруге бағытталған дейді. Жалпы алғанда төрт секцияның жұмысында ұлттық құрылтайдың 70-ке жуық мүшесі сөз сөйлеп, 100-ден аса ұсыныспен бастама көтерілді. Секцияларда айтылған ұсыныстардың басым бөлігі қоғам бірлігін одан әрі нығайтуға, жалпы ұлттық құндылықтарды дәріптеуге, елдің ғылыми әлеуетін көтеруге, мәдениет саласын қолдауға, жергілікті өзін-өзін басқару жүйесін дамытуға, көші-қон мәселесін реттеуге және қоғамдағы өзге де өзекті мәселелерге қатысты жасалды. Ұлттық құрылтай мүшелерінің мұндай белсенді қызметі аталған азаматтық институттың қоғам мен мемлекет арасына тиімді диалог алаңына айналғанын көрсетеді. Бүгін наурызнама бойынша қайырымдылық күні, сондай-ақ мейірімділік пен татулық насихатталатын күн. Қайырымдылық тек материалдық көмек көрсетуде ғана емес, рухани қолдау, көңіл жүдеу адамды жылы сөзбен жігерлендіруде маңызды. Бұл игі дәстүр қоғамда жанашырлық, мұқтажға көмек беру және жақсылық жасауға деген ұмтылысты арттырады. Демек, наурыз мейрамы өзара көмек пен қайырымдылықтың да мерекесіне айналып келеді. Жалғастырайық. Алматыда таңғы 5-ке дейін қар жауып, қалыңғардың салдарынан қалаға іргелі жатқан елді мекендерде жарық өшіп қалды. Алдымен құтқару қызметіне Талғар ауданының Шымбұлақ ауылында қосалқы станциядан өрт шықты деп хабар түскен. Төтенше жағдайлар департаменті оқиға орнына келгеннен кейін трансформатордың өртсіз қысқа тұйықталуы орын алғаны анықталды. Артынша облыстың әр жерінде жарық өше бастады. Бас аяғы 62 елді мекен электр қуатынсыз қалды. Таңғы сағат 7-де Талғар, Іле, Жамбыл, Қарасай, Ұйғыр, Еңбекші Қазақ аудандарындағы 62 ауыл мен саяжайларға жарық қайта берілді. Мамандар жөндеу жұмыстарының әлі жалғасып жатқанын айтты. Қалың түскен қардың салдарынан 7 республикалық маңызы бар тас жол жабылды. Қазавтожолдың хабарлауынша ауа райының қолайсыздығынан көлік қозғалысы қиындап, апат жиілеген. Қазір жолды тазалауға 352 техника мен 400-ге жуық адам жұмылдырылды. Елімізде Digital Police Day заңмен тәртіпті цифрлық шешімдер арқылы қамтамасыз ету тақырыбында форум өтті. Онда полицейлер жұмыс барысында заманауи технологияларды қалай қолданатыны баяндалды. Жалпы елімізде 1 миллион 318 мың бейне камера жұмыс істейді. Жыл басынан бері сол камералардың көмегімен 96 мыңға жуық әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Бұдан бөлек полиция байланыс операторларымен бірлесіп, ауыспалы нөмірлерден жасалатын қоңырауларға техникалық тосқауыл қойды. Соның арқасында 44 миллионнан астам қоңырау бұғатталды. Нәтижесінде зардап шеккендердің санын 2,5 есеге қысқартуға мүмкіндік берді. Сондай-ақ елден шығарылғалы жатқан шамамен 246 миллион теңге бұғатталды және 850 миллион теңге сомасына залалды өтеу қамтамасыз етілді. Алматыда тұңғыш рет B5+1 халықаралық форумы өтіп жатыр. Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан, Өзбекстан және ақыш бастамашыл болған жиынға 240-тан аса делегат қатысуда. Шара мемлекеттік және жеке секторлар арасындағы диалог процесін дамыту арқылы өңірлік ынтымақтастықты жеделдету мақсатында ұйымдастырған. Басқосуда бас сауда-саттық айналымын ұлғайту, инвесторларға қолайлы жағдай жасау, бизнес пен адам капиталын дамыту мәселелері де талқыланды. Сарапшылар экономиканы шикізатқа негіздемей, табиғи ресурстарды дұрыс қолдануға шақырды. Көлік логистика саласын дамыту экономикалық интеграцияның кепілі. Алайда шекарадан жүкті өткізуде кедендік кедергілер кездеседі. Құжат рәсімдеу, рұқсат беру ісіндегі олқылықтар тауар тасымалын қиындатады дейді мамандар.
Сейчас на границе. Мәселен, Қазақстан мен Өзбекстан шекарасында 300 жүк көлігі қаңтарылып тұрды. Қазір 60 көлік бар. Біздің саладағы басты мәселе жүкті шекарадан өткізуге берілетін рұқсат құжатының уақытылы рәсімделуі. Тауар тасымалдаушы шетелге жүк апару үшін көлік комитетінің рұқсат бланкісін алуы тиіс. Міне сол құжат қазір берілмей отыр. Бұл орынсыз шығынға батырады. Форумға осы мәселені көтеру үшін келдік. Қазақстандық бітімгерлер таяу шығысқа аттанды. Қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов контингенттің командиріне еліміздің туын табыстады. Енді Голан биіктері аудандарында Қазақстан тұңғыш рет дербес бітімгерлік миссиясын атқарады. Бітімгерлер контингентіне 139 әскер іріктелген. Олардың ішінде 7 әйел бар. Жауынгерлерді бітімгерлік миссиясында болған білікті офицерлер 6 ай дайындаған. Әуелгі мақсатымыз миссия қолбасшысының резерві ретінде, яғни біздің мақсаттарға жауапты аймақта патрульдеу, Біріккен ұлттар ұйымының посттарын күшейту және қандай да бір жағдай болған кезде Біріккен ұлттар ұйымының жеке құрамын эвакуациялау сияқты өзіміздің негізгі тапсырмаларымыз болады. Өзімнің қызметімді 2013 жылы әскери госпитальде бастадым. Бұл менің шетелдік үшінші тәжірибем болады. Бірінші тәжірибем ол Ливан Республикасы Бейрут қаласында жарылыс салдарынан көмек көрсетуге медициналық қызметкер ретінде болдым. Бітімгершілік операцияға дайындау жоспар барысында Пакистан Республикасы шетел тілдері университетінде Алтай көлімінде оқу оқыдым. Әлемнен бірер ақпар. Түркияда әскери ұшақ құлап, бір адам қайтыс болды, тағы бір адам жараланған. Конья қаласы маңындағы әскери полигондардың бірінде оқу жаттығушы кезінде Түркия қарулы күштеріне тиесілі NF-5 ұшағы әскери базаның ауласына құлап, соңы өртке ұласты. Құлап бара жатқан ұшақтан пилот дер кезінде катапульта жасап үлгерген, ал басқарусыз ұшақ әскери қалашықтың ауласында жұмыс істеп жүрген арнайы техниканың үстіне құлаған. Техниканы басқарып отырған бір әскер оқиға орнында қайтыс болды. Сол маңда жұмыс істеп жүрген бір әскери адам жараланған. Қазір ұшақ апатына қатысты тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Таяу шығыстағы Газа секторында 11 жасар репортер қыз палестиналықтардың басына түскен тауқымет жайлы хабар таратып жүр. Сумайя Вишах күнде таңертең репортаж дайындау үшін ауруханалар мен қираған үйлердің маңына аттанады. Айтуынша тележурналист әкесі оған мәтін жазуға жәрдемдеседі. Израиль мен Хамас арасында қарулы қақтығыс қазанның 7-сінде басталды. Содан бері палестиналық медиа ұйымдарда жұмыс істейтін 103 қызметкер мерт болған. Мен журналист болуды және медиа саласында қызмет етуді әрдайым ұнаттым. Бұрын тілшілерге қатты еліктеуші едім. Енді міне өзімде репортер болдым. Біз отбасымызбен Газаның солтүстігіндегі үйімізді тастап кетуге мәжбүр болдық. Себебі ол жерде көп қиындық көрдік, аштыққа ұшырадық. Ел жаңалықтарына оралайық. Елімізде 200-ден астам елді мекен су басу қаупі бар аймақта орналасқан. Төтенше жағдайларды жою департаментінің дерегінше күннің күрт жылынуына байланысты қар тез ери бастады. Қазірдің өзінде 10 өңірде қарғын судың жайылу фактісі тіркелген. Осы айдың соңына дейін кей өңірде жауын шашын мол болады, яғни қауіп күшейе түседі. Дегенмен төтенше жағдай мамандары тасқынның алдын алумен күресіп жатыр. Халықты құлақтандыру пысықталып, құтқару пункттері әзірленген. Елді мекендермен 10 миллион текше метрден астам қар шығарылған. Әзірге айтарымыз осы, алда ауа райы болжамы. Мен өздеріңізбен қоштасам, келесі эфир 13:00-де. Армысыз ардақты ағайын, студияда Мөлдір Абдрайым, 15 наурыз, жұмаға арнаған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Солтүстікте күн құбылмалы, мәселен Петропавл мен Павлодарда қар жауады, күндіз 5, түнде 10-12 градус суық болады. Қостанай мен Көкшетауда жауын шашынсыз, термометр бағаны. Қостанайда күндіз минус 3, түнде минус 14 градусты, Көкшетауда күндіз 5, түнде 11 градус суықты көрсетеді. Орталықта күн ала бұлтты, Қарағанды мен Жезқазғанда күндіз 0-ден 4-5 градус, түнде 11-12 градус төмен болады. Шығыста Семейде көшпелі бұлт шығып, Өскеменде қарарлас жауын жауы мүмкін. Сынап бағанасы 2 аймақта да күндіз 1-2, түнде 9-10 градус суықты көрсетеді. Батыста күн ашық, кей жерлерде көшпелі бұлт шығады. Оралда күндіз 2, түнде 13, Ақтөбеде күндіз 4, түнде 16 градус суық болады. Атырауда күндіз плюс 6, түнде минус 3, Ақтауда ауа температурасы күндіз 0, түнде 11 градусқа дейін көтеріледі. Оңтүстікте күн құбылмалы, Талдықорғанда қар аралас жауын жауы
ауса, Кунаевта көшпелі бұл шығады, екі аймақта да күндіз 0-ден 2-3 градус жоғары, түнде керсінше 1-3 градус төмен болады. Қызылорда мен Түркістанда күн күлімдейді. Термометр бағаны Қызылордада күндіз плюс 5, түнде минус 5 градусты, Түркістанда күндіз 8 градус жылыны, түнде минус 1 градусты көрсетеді. Таразда аздаған қар жауады, күндіз 1 градус жылы, түнде 5 градус суық болады. Мегапостерге тоқталсақ, Алматыда қарарлас жауын жауы мүмкін, ал Шымкентте күн ашық, сынап бағанасы екі аймақта да күндіз 3-5 градусқа көтеріліп, түнде керсінше 3-5 градусқа төмендейді. Астанада күн бұлтты, күндізі 7, түнде 9 градус 0-ден төмен болады. Назарларыңыз рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.